күн яхшы болсун, баалуу телекарашылар. Эфирде караша шишкеш телерадио компаниянын ногай бөлүгү студияда Фарида Сидахметова соңу хабарларды беремиз. Эркин халк аулунун орта мектеби яңы окуу жылга азырлык көрөдү. Дагыстан Республиканын Ногай районунда белгилүү өкмөт аракетчиси Нарбек Ажыгайткановдун 85 жылдык мерекесин белгиледилер. Дагыстан Республикада Шөл Батырлары деп аталган Савлай Ногайлар ара эркин күрөш боюнча 14-нчү турнир өздү. Карашай Ширкеш Республиканын башысы Рашид Тимрезов өзүнүн официал телеграм каналында билдиргенише, вице-премьер Ирина Гербековаман эм Роспотребнадзордун башысы Сергей Бескакотовпан йортумузда коронавирустун күчлөнүү акында ис жолугуз озгарган. Соңгу заманда республикада коронавирус инфекциядын күчлөнүү сезиледи. Ол көп болмаса да күнөн күнгө ауырганлардын саны өсөдү. Врачлардын айтууларына көрө, коронавирустун Б түрлүсү еңил өтөдү, ама госпиталдарга түшкөн адамдар да бар, деп жазады Рашид Темирезов. Онун билдирүүнө көрө, Черкестин кала больницасында 22 адам жатады. Олардын алары ауыртуу. 7 бала да больницага түшкөн, олардын алары колай. Саулыкты сабартуу учреждениялары маскаларды кимеге керек, эм ауырганларды жоклоо жосугу киргизилген. Ис жыйынында керектүү медицина белгилердин аракеттерин белсендирүү акында сөз бардырылды. Маразын баруу акында алды биз күн сайын да тергейбиз, дейди Рашид Темирезов. Жаңы окуу жыл басталганча саналган күнлөр калдылар. Эркин халк аулунун окутуучулары балаларды жолукпа азыр болуп турдулар. Биздин алдыда сюжетти караңыз. Былтырдан алып Эркин халк аулунун орта мектеби 2 дретпен колго кетип келеатыр. Өздөрүнүн окуучулары менен бирге алар Экон халк аулунун мектебинин окуучуларын да өз меканаларында жолукканар. Биз келектен бир күн алдын Адыгехабыл эм Ногай районунда ала дабыл эл күчлүү жамгыр буршак болгон. Мектептин меканынын бир кесенинде табаны көтөрүлгөн, коридорлорго терезелерден суу кирген. Сөйлө окутуучулар ар кимди өз кабинетлеринде ийиштирадылар. Фатима Муратовна, мына 1-2 жума калды. Яңы окуу жыл башланганча бүгүн күн айрым кулуктар этилген сиздин мектепте. Мына сосу 2-3 айдын ичинде кайдай кулуктар этилдилер, кайдай азырлык көрөсүз яңы окуу жылына? Аши мине биз неттик мектебимизге шыктык. Кулукка мүнөсүп чыктык. Ар бир окутуучу өзүнүн кабинетинде кабинетин карастырады. Балаларга азырлайбыз кабинетлерибизди. Эм биз балаларды мине сактап турабыз. Оларга китепларды алдык. Келеди балалар, китепларын беребиз. Олар да өзөрүн яңы жылга азырлайдылар өзөрүн. Бизде мине көрөсүз мектебибиз таптаза, ремонт этилген. Эм затайтайм аши мине бизде кулукка чыгып со балаларыбызды сактап турабыз. Сагынганбыз балаларыбызды, бек сактайбыз балаларыбызды. Олар да тынчайып келейкилер, биз де тынчайып мине оларды сактайбыз. Фатима Муратовна, мына сиз былтырда эми мына быйылда сизде Экон халк аулунун мектебинин окуучулары окуйдулар. Мына кайтып со бири-бириңизге буршау болмай ар кимде өзүнүн аракетин кайтып этеди. Аши мине былтырдан бербетин Экон халк орта мектебинин окуучулары келеди, окутуучулар да келеди бизде эмде. Бир өзүбүзгө буршау болмайбыз биз. Биз өзүбүздүн дерслерибизди берип кетебиз, андан соң алар өздөрүнүн дерслерин берип кетеди. Биз бир-бирибизге де буршау болмайбыз, бир ару катнашабыз, жардам этебиз бир-бирибизге керек заманда. Бек ару жашайбыз мына мектепте. Балаларды өз араларында таанысатан болорлор, айкасатан болорлор. Аши су балалардын мине окутуучуларды су бир-бирибизге катнашабыз, бир-бирибизге жардам этебиз. Балаларыбыз да сондай эки мектептин балаларды алал балалар, таң балалар. Бир-бирлеринен оларда катнашайдылар, көремиз мине перемена болса, шаң согулса, перемена чыксалар, олар бир-бирлерине катнашадылар, карайбыз, сөйлөйдүлөр. Ондай айтам да биз бир-бирибизге буршау этпейбиз көтөрө. Биз оларды өзүбүздүкү деп сайыйбыз уже. 1-4 жыл артта мектепте өсүүдүн басамагы деп аталган кабинет ачылганда, бул кабинетке балалар бек сүйүп келдилер. Сөйлө болсо, бул кабинетте азыр.
42 айда келеятыр. Біз балаларды елықпаға әзірміз. Міне тап-таза кабинетлерге келейеклер. Кітапларында әзірлегеміз. Бір неше бала келіп алып кеттілер кітапларын. Басқаларда міне ақырын-ақырын келіп кітапларын алып кетеділер. Міне қарасаңыз, бізім кабинетлер әп-әзір яңғы елімізді басла, оқу елімізді басламаға. Міне кабинетте дәрістерден соң балалар шахмат ойнайдылар. Түрлі-түрлі алатларман алысадылар деп айтпа болайықпан. Балаларды сақлаймыз әше, міне өзімізде балаларды сағынғамыз, сақлаймыз. Мына күндерде балалар мектепті оқылап, оқу қоланмаларын алмаға келеділер. Бірнеше күннен мектеп яңы оқу елін басылайық. Фарида Сидахметова, Роберт Жигутанов, соңғы хабарлар. Дагестан Республикадың Ноғай районында белгілі өкімет әрекетші Нарбек Аджығайтқановты 85 сыйлық мерекесін белгіледер. Толы хабар Рабиат Колковадың Эмир Утевелевін беруінде. Татымлық орденнің кавалері Нарбек Аджығайтқанов ауыл хозяйства тармағынан алып, Дагестан Республикадың правительство басшысының орынбасарына дейін әрекет жолын өткен. Дагестанда әлі бір Ноғайда мұндай биіклеуге жетпеген. Сіздің ямағат политикалық әрекетіңіз халқымыздың республикадың оңайуына қаратылған. Сізде шынты политиктің әм үйғынлаушылың қасиетлері артығыман бар деділер мерекелік әшілікте сөйлегенлер. Дұрысыманда Нарбек Ажукович Ажығайтқановтың бақтысы әм сарекеті Ноғай районы әм Ноғай халқыман айрылғысыз байлаулы. 20 айылдан артық заман әркісі ауыл хозяйства тармағының түрлі іс орынларында намысы ман әрекетлеп, ямағат арасында сый әм аврай тапқан. Оның демеу мен районда электрокуат, ауыл хозяйства үрлінген йоллар құралған. Ақылы терен болған адем республикалық өлшемде де басшылау орынға беркітілген. Мерекелі кешілікте Нарбек Ажығайтқанов баленше мақтау сөзлерге, түрлі сыйграматаларға, разылық хатларға тиісілі болды. Бұ адемнен біз көп затқа үйренмей керекпіз. Өз үйртін ол әрекетімен, адемшілігімен, күшілік құтыман, қонақ байлығыман, ақыл балығыман айттырған деділер иылған қонақлар. Амаламадың ызында сөзді мерекеші алды. Ол республикадың Ноғай районының басшылығына бар ұйылғанларға мұндай икон есеткендер үшін мүсіреуін білдірді. Сау болыңыз, халқым юртым деп шолпа тысып жүргенімді ұмытпағаныңызға. Это меня трогало больше всего. Я, чтобы не потерять эту честь, честь и достоинство. Великого нагайского народа, я старался вложить все. Рабет Кокова, Эмир Утивалиев, соңғы хабарлар, Дагестан Республикасынан. Қараша Шеркеш Республикадың 100 жылдық мерекесіне рас барып, біз оның еңді игі іс пен атларын даңқылаған адамлер ақында хабарлаймыз. Сондайлардың бірісі Еркіншахар поселогының сыйлы яшаушысы, айтулы оқушы Джамиля Аджатаевна Исунова. Оның ақында көрсетуімізді қараңыз. Оқытушылыққа, балаларға сала яшауын бағыслаған Джамиля Аджатаевна Исунова көплеген сыйлы атлардың, ембарғылардың иесі сөл сыйлытын шаюда. 80 ясынан өткен болса да, оның иесі әлі де өткір, көп заманларды есінде сақлайды, көплеген игі адамдарға бастаңғыш білімді берген яшау жолына салған. Екі баладың анасы ерте үй иесін жойған, балаларды өзі аяқ үстіне салған, жоғары білім берген, сөл енлеріне, еншерлеріне сүйініп яшайды. Джамиля Аджатаевна Черкес қалада орналасқан педагогикалық техникумды оқытылған. Әскербек Киреевпен бір күпте оқыған. Сол еларды ол икон сүйімімен есіне алады. Қызылтоғайды 4 класс оқытылғанда Баралкинский школға бардығанда семилетний школ, 7 класта. 7 класта с отличием құтылып кеттім, педучилищеге түстім. Педучилищеде класс рухым, ее давно жоқ, Нина Васильевна Войнова. Сүрегеде ресімде тұрады. Қайтып, строго, қайда қатып олып, қайда уроклар береді. Сон урокларынша, со кішкей заманда копироват етіп барғам әмейі. И неше ел школдарды құлық өттім, сон Нина Васильевна болып тұрғамын.
балаларға никогда бақырмайтын. Урока первый класс айтатын. Мен урока кірдіме, аузыңызды явас көтеріп құры, наукой занимаемся. И мен балаларым сразу маға үйреніп, ана яс учителар, басқа учителар есіктерін ашып қарайдар. Балалар не сөйлемейді онда? Бақырық жоқ, қышқырық жоқ. Аше қайда класслар болады, учителарға тыңламай бақырық, қышқырық урокта жүріп. А менікілер, со первый класты қайтып үйретсім, соңына дер сөйттіратан едер. Аше, неше бір класс, неше класс. Көп класс жүргіздім аше да. Жәмілә Аджатаевнадың оқушылары сөлігі Россиядың түрлі қалаларында, ем ауыларында яшайдылар. Неше йылар өтсе де, бірінші оқытушыларымен байланысты үзбейділер. Еркін шаһарға келселер, оны йоқлайдылар. Әрдайымда тел соғып тұрадылар. Москвада, Калининградта давно уже түскен менім оқып, университет оқып, құлық етеді, Лапо Петя деп. Он фамилиясын ару запомнит еткен, хар бір праздникте сөйлейді. Поздравить етеді мені, ару сөздер айтады. Ашеда. Басқалар каникулда қыдырып кеселер, келеділер көліп. Мына круг толып отырадылар. Аше. Кімге қайды оценка салатаным, кімді қайтып, ұрсатаным көтірісін спаминат етіп, отырып кетеділер аше. Жәмілә Аджатаевна үйде тек отырып тұрмайды. Яз заманда сыйыр да сылаған, сөлі болса тауық құспан кәрлейді. Ем оның тағы да бір икон сүйімі бар – шешекейлер. Жәмілә Абайдың азбары алылы гүлі шешекейлермен ярасық. Ол ертеңмен тұрып, олармен аманласады, сөйлейді, сол ұспайлықпан елғыстан күнін басылайды. Үйіне кірген әдемді шешекейлер байламсыз озғармайды. Оның жүрегі әр әдемге де ашық. Мен елда бір ере, екі ере школыма барсам, танитан мен болған ученицаларым қаған мұнда құлығы деділер учителеме. И этот Рима Муратовна деп бір ученицам бар, классына часта барсам кірбі отыраман. Нау адин в адин көтір мен қайтып, наларды өстіргім болсам, сон етіп тұрады балларына. Өзді ару, ақыл береді. Мына математикаға, русский языке барып отырсам, ару урокларында береді, мына Рима Муратовна, менің школымда қаған. И басқа учителерді көп аше шалысып құлық етеділер. Но олар менікі, менде Рима Муратовна, менде болған ученица, сөйлеуге дәрді құлық етеді аше. Фарида Сидахметова, Ислам Орумов, соңғы хабарлар. Сөйлеу болса рекламадың заманы. Только до 4 сентября в Кисловодском цирке. Новое грандиозное шоу «Геерация. Песчаная сказка». Код города 87-936-296-58. Горя 0+. Окна в рассрочку. Оконный комбинат 8-938-333-920. Ребенок не говорит. Развить фразовую речь, улучшить дикцию, снизить возбудимость помогут современные технологии в Реа-центре. 8-928-690-3603. Всероссийская государственная телерадиовещательная компания, правительство Ярославской области и государственная телерадиокомпания «Ярославия» представляют. Старинный и вечно молодой город на Волге, Ярославль, вновь собирает тех, кто гордится своей малой родиной, ее уникальными природными памятниками, местными традициями, богатой историей и талантливыми людьми. С 25 по 27 августа Ярославль примет финалистов 5-го Всероссийского фестиваля телевизионных программ, видеофильмов и роликов «Золотое кольцо России». 10 номинаций, победителей в которых выберет профессиональное жюри. Подробности на сайте вести-ярославль.ру.
Государственная телерадиокомпания «Калуга» приглашает к участию в Тарусском фестивале телевизионных фильмов и программ «Берега», который пройдет с 28 по 30 сентября в Тарусе. Мероприятие проводится под патронатом ВГТРК, поддержки администрации Калужской области и администрации Тарусского района. Целью фестиваля является привлечение внимания к сохранению и развитию культурного наследия многонационального народа России, истории родного края, национальной культуры, семейных и этнических ценностей. Работы принимаются до 5 сентября. Подробная информация на сайте gtrk-kaluga.ru. Голос Евразии прозвучит в Дагестане. С 25 по 28 августа 2022 года ГТРК «Дагестан» приглашает журналистов, этнографов, культурологов со всего континента принять участие во Всероссийском фестивале национального телерадиовещания «Голос Евразии». Программа мероприятий предусматривает конкурс телерадиопрограмм, мастер-класс, дискуссионные площадки и выездные экскурсии. Более подробную информацию можно найти на сайте компании gtrkdagestan.ru. Радио России, Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России, Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся льготным категориям, в случаях и в соответствии с федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный прием в Черкесске по улице Красноармейская, 33. Обратиться по телефону 28-00-56 или оформить электронное обращение на сайте gubkcr.ru. Дагестан Республиканың Терекли мектеп алынын музейінде ноғай суретші Оспан Сүйіндіковтің көрсетпесі озды. Суретшідің яратушылығы ноғай саниятына өткен қосымы ақында Рабиат Кокавадың Эмир Утебалиевтің сюжетінде. Среди этих картин чувствую себя очень уютно. Бұ суретлерге қарасам, мен рахатлық, парахатлық табамын. Не яркую такую, но готова милую для каждого степняка. В этих работах наша степь. Османның суретлері ойландырады. Бұрынғыды көз алдыңа келеді. Очень спокойные, уравновешенные картины, которые располагают к раздумью, к воспоминаниям. Өз суретлерін Оспан Сүйіндіков сол қолыман суретлейді. Оң қолы кішкелей болмайды, сілемейді. Суретшідің өнершілігінің номай кесегі кіндық қаны төгілген шөліне, ноғай дестанлардың батырлеріне табиатқа бағысланған. Өз құлықларын Оспан Сүйіндіков экологияды сақлауға, ноғай маданиятының басқалығын байлығын өрлендіруге қаратады. Саулай ара 200-ден артық суретлер. Суретшідің айтуынша көплеген суретлерді ол бала шағындағы ескерулерден ясаған. Сөз үшін бұ суяға әле ол құрып йоққа санаулы болған. Түйемен суретті яслық заманлардан. Әле балалайын Индралидің ұлы Оспан суретші болма ұмыт еткен. 1978 жылда ол Махачкала қаласындағы художестволы училищесіне түскен. Оқу отанды бітіргеннен соң өз іс-әрекетін Нариман ауылында соң Терекли мектепте сурет дерістен оқытушы болып басылаған. 2009 жылда ұста суретші өзінің районының маданият үйінде соң Махачкалада бірінші көрсетпесін ұйғынбаған. Аста ақырын суретшінің зегенлігі ақында хабар яйылып, оның ақында республикалық газеталардың бетлерінде язып басылғанлар, республикалық телевидениеде бәленше репортажлар көрсеткенлер. 11 жылдың бойында ел сайын Сүйіндіков өз йолластырушысы атақлы суретші Сыраждин Батыровтың естелігіне бағыслап, өз суретлерінің көрсетпесін ұзғарады. 2020 жылда Оспан Сүйіндіков Дагестанда бірінші кере ұзған «Халқылар ара арт симпозиумда қатынасып, екі күннің ішінде екі икон суретті ясаған».
Это выставка, я посвящаю своему народу. Почему? Да потому что это история. Я переживаю за свой народ, за свой, вот, за свой степь. Дагестан Республикадың Терекли Мектеп ауылының музейінде озған амалламады суретшідің дослары, ұс бойынша қалемдаслары йоқладылар. Илғанлар Оспан Суындықовтың суретлеріне икон баға беріп, айрым құлықлар ақында қызықлы білдірулерді естілер. Суретші болса, алдыға салған ниетлерімен бөлісті. Рабет Кокова, Эмир Утивалиев, соңғы хабарлар Терекли Мектеп ауылынан. Москвада яшайтан яз дизайнер Руслан Аймановтың әлемет серир құлығы түнөндерді архизде өткін яз дизайнерлердің ем суретшілердің халқылар ара форумында көрсеттілер. Толы хабар бізім алдыда репортажда. Ил сайын язда Руслан Айманов әйелімен туған ерлеріне келеді. Бұл оның йоқлауы бек мәнелі болды. Басқа яз суретшілермен бірге ол икон көрсетуді қатынасты. Ем оның еткен өнершілік құлығы еш бір затқа да ұсамай, айырым болып белгіленді. Руслан белгілі ноғай суретші ем мүсінші Кошалы Зарманбетовтың графикасына анимация еткен. Бұл Кошалы Зарманбетовпен танысып, оннан көп затларға үйренмеген етлейді. Руслан, я на меня хай заманцин, анимация манкарля посладим. Анимация бар экил влада это тамды. Иронго не дунг ми, охан не дунг ми бреде. Изм харап ирондым, нехта харап, нехта харап, изм хайт петки еткемен. Сен Кошалы Зарманбетовтың графикасына еткесін сонды да бұнан алемет зат, бірінші кере, бірде ондай зат бізде болман. Неге оның құлығын сайладың сен? Айна Черкесовын таныстым. Сома Еверген Кошалин құлықларын, Абекеран Ноғайларын бір символикасы. Әше сома ерон көтірілгені. Сома мен айындым на анимация етіп бойапын. Сөйт болан әше. Сен өзің Москвада яшайсың, емінді ауылға языларда келетен боларсың. Әше тудым Москвада, яшаймын Москвада. Мында язды келемен. Әмінді Москвада ноғай ясыларман, қызларман танысың ма, айқасасың ма? Әше, елдасыларым бар мұнда. Бар, да? Әше, әше. Қайды үмітлерің бар алды да? Анимация атынан айсаң, анимация Кошалимен құлықты бормен, әше бір ближайшы будыше, да? Мұнадай зейінлі, ем өнершілік елді сайлыған яс әлемлерге бек сүйінеміз. Не десе ол, шынтысы манды, яшау елін өзі сайлан. Фарида Сидахметова, Рашид Токов, соң хабарлар. Дағыстан Республикасында шөл бәтірлері деп аталған саулай ноғайлар ара еркін күрес бойынша 14-ші турнир өзді. Икон байрам кепте өткен амаламадан Рабиат Кокабадың Эмир Утивалиевтің репортажы. Спорт амалламасын ұйғынлаушылар Ноғай районының администрациясы, Ясиоқа орталығы, үкімет оркестрдің етекшісі Бекмурза Кудайбердиев боладылар. Турнирде Қарашай Шеркеш Республикадың, Ставрополь крайының, Аштархан областының, Шешен Республикадың, Дагестан Республикадың спортшылары ортақшылық еттілер. 2007 жылда Бекмурза Кудайбердиев шөл батырлары деп аталған еркін күрес бойынша проекті дүнияға ендіріп, бірінші кере ботсын асларды Дагестанның Ноғай районының орталығы Терекли мектепте озғарған. Ол заманда босын асларды Россиядың түрлі регионларында ешайтаған Ноғайлардың күресшілері қатнасып, турнир ақында хабар тез яйылып, спорт амаламасы игі әдетке кірді. Айтпаға сынаслардың дережесі, емсапаты, күресшілердің ұсталығы күннен күнге өсіп барады. Күн яқшы болсын, ақ қатырлы ноғайым. Мен міне Қобан бойынан келдім. Өмір бойы Қобан мен шөлдің арасында халқымыздың байланыслары беркіп тұрған, олардың тарихы қайтайым тереңге ұзаққа кетеді. Мен бүгін өңірде де міне Ясиоқа бір-бірімен қатынасын деп, сол достық көпірін үзбей, мен оларға да көрім, мен үлгі болмас үйемін. Міне бүгін ноғай шөлімізді бірару еркін майданда шөл батырлар деп аталған халықлар ара саулай ноғайлық спорт турнирі озып тұр.
Икон разлық білдіремен сөзі турнирді ел сайында озғаратан адамларға. Міне сау осын біздің оғай шөліміздің қонақ сүйір Атабаба юртымызда сөзі турнирді. Қонақларды сейлі қонақ әтіп, елі қалатағым сәпірлерді иғынлаушыларға. Әр елда да сөзіндай турнир озып тұрсын, түрлі регионларда да оғайлар ейіліп, тұпақласып регионлардан бірліклерін көрсетіп, өз күшілерін көрсетіп, спорт майданында ноғай егітлеріміз, пелуандарымыз тек егітлік пен, күш пен даңқыланғанан алла етсін. Ассаламу алейкум, амансыз ба? Біз Астрахандан келдік. Бүгінгі 14-ші турнир по вольной борьбе степной богатыриға. Бізге бек ярады. Мында бірінші ел біз сізде. Бізге надай турнирлар по вольной борьбе. Не только по вольной борьбе керек, халқымыз таныспа керек, бірлік керек. Надай қатынасу бола берсін біздің халықтың түрлі регионлардан. Біздің халыққа тек яқшылық. Біз келген қонақларды ноғай шөлімізде хош көреміз. Шөл бәтірлері турнир бізге тек спорт шара болып қалмайды. Біріншілей, саулай Россияда яшайтаған ноғайларға елмаға бұл үйкен әрекет. Ставрополь, Крым, Кобанель, Теркем, Хаджитархан беттен келген ясларымызды келгенін мен бек сүйемін. Бұл турнир бізім ясларға бір-бірісімен таныспаға, біткеннен соң қатынаспаға деп құрылған. Шөл бәтірлері турнеріне қатынасқан сошын бек сүйеміз. Біз өз қосымызды етіп болдық деп ойлаймыз. Түрді-түрді ерлерден келген бәтірлерді елықтық. Олардың хабарларына көреді, бізім хабарларымызға да көреді. Мұндай турнирлер бізім күшкен оғай халқымызды бірлістіреді. Яшасын оғай халқ, көрімлі егітілер көп болсын оғай елінде. Елветті еркін күрес бізге ата-бабалардан еткен спорт түрлісі. Әлік заманда еркін күрес яңыдан яңлануда. Мұндай турнирлерді қатнасу яс спортсменлерді шынықтыру, көніктіру бойынша икон себебін тидіреді. Бұл турнирде 100-ден артық спортсменлер ортақшылық еттілер. Бекмурза Кудайбердиевтің айтуынша, бұл турнир саны бойынша 16-шы кере болмай керген. Ама коронавирус пандемиясы үшін 2020-шы елда, 2021-шы елда спорт амаламасы озбаған. Сол болжалдың арасында бірнеше спортсменлердің яшауында ярқын еңілер болған. Рабет Кокова, Эмир Утивалиев, соңғы хабарлар. Бал қараушылар, сонымен білдіру бөлігі өз құлығын бітірді. Алдыда сізді күн әлі ақында қысқа білдіру сақлайды. Мен болсам, сізмен аманласамын. Яқшылықпен қалыңыз. Тамыз айының 22-сінде Қарашешеркеш Республикада күн ямғырлы, күндіз ауа 28 градусқа дейін көтерілмей, кеше 14 градусқа дейін салқын болады. Черкес қаласында күн аралас бұлтты, күндіз 28 градусқа дейін ыссы, кеше ауа 16 градус болады. Ноғай районында күн аралас бұлтты, күндіз ауа 28 градус ыссы болады, кеше 16-ға дейін төмендейді.